Сығырайған көзін ғана қалдырып, бетінің басқа жерін қолдан жасалған қоймалжыңмен айғыздап, басына шаңырақтай етіп үйіп орамал байлап, тақта үстіне шалқасынан түсіп қыбырсыз жатыр. Үй іші құлаққа ұрған танадай тым-тырыс. Мезгіл түс ауғанын білдіріп, терезеден қиялай сығалаған күн сәулесі бөлменің бір жақ шетін қиып алып, ерекше жарқыратып жіберген. Бір бүйірден келесі бөлмеге өтетін есік аузы үңірейіп көрініп тұр. Онда осы үйдің маңдайына біткен жалғызы Олжас, жетінші орыс класының шәкірті. Сабақ қараудан жалықты ма, әлден уақытта гитарасын дыңғырлатып, ән айтуға кірісті. Кірпігін болар-болмас қана жыбырлатып, көзін сығырайта ашқан Зейнеп анандай орындық жанында тұрған ұлына сынағандай боп зер сала қарады. Осы өзі төрт бақтанып кімге ұқсаған? Өзің ше, қалай ойлайсың? Меніңше, мектеп қиын. Біліп қой, балам, оқу деген неғұрлым жоғарылаған сайын соғұрлым қиындай береді. Олжастың күткенінде осындай жауап болса керек. Иә, саған. Сен ғой, мама, сырттай оқисың, не кітап қарағаныңды, не қағаз жазғаныңды көрмеймін. Барасың да келесің. Сабақтың бәрін жақсыға тапсырып, келесі курсқа өттім деп келесің. Ендеше, әрине, институтта оқу жеңіл. Ал мектеп кодекс жаттайсың, генсектің өмірбаянын ежіктейсің. Зейнептің кілегей жағылған әлеміш беті безірейіп, маска сызығынан сығалаған жанары ызғарлы ұшқын шашып шоқтана алды. Сен, бала, өзіңе қатысты емес шаруаға араласпа, білдің бе? Мені аңдуға әкең бар. Ой, мама! Анасынан мұндай ызбар күтпеген Олжас сасып қалды. Жә, жетер де осы ділмарсығаның. Шеше мен ұл арасында тағы қандай әңгіме боларын кім білсін. Әйтеуір, тап осы кезде босаға жақтағы үш аяқты араб орындығының үстінде мелшиіп тұрған қызыл телефон кенет қатты шырылдап қоя бергені. Зейнеп тақта үстінен жеңіл сырғып түсті де, былқ-сылқ барып тұтқаны еріне көтерді. «Алло», – деді қуанғаннан күлгені орал. Кілегей жағылған бет аузы тырса-пырса дірілдеп, қозғалып-қозғалып кетті. Даусы да көңілдене сыңғырлай шықты. «Есімханбысың, ей? Қайдан жүрсің көктен түскендей боп?» Ұлынан қаймықты ма, тұтқаны жабысқан күйі мойнын бұрып, көзімен Олжасты іздеп еді, таппады. Бөлменің есігі тарс жабық тұр. Зейнеп сонда да сақтық жасап, микрофонға ернін тиер тигізбестей бұғына сөйледі. «Жынданған шығарсың. Ойпырмай, осы сенің таскенедей жабысқақ мінезің-ай. Бір қадалсаң, өлсең айырылмайсың. Қойшы, ей, Ақтан өзі шақыртты деймісің? Онысы қызық екен», – сықылықтай күлді. «Жарайды, болса да келіп қалыпсың. Қонақ үйде не бар, жападан жалғыз шошайып жатарға барарсың. Әлде немере ағаң Қасымхандікіне түсетін шығарсың. Давай онда, біздікіне кел. Ә, ол ағыңның жарты өмірін мертпен конвертер пештерінің отын көсеумен өтіп жатқанын білмеуші ме едің?» Зейнеп тұтқаны ұясына қондырып, сәл ойлана кідірген. Сосын ұлының бөлмесі жағына қарап, мейірлене дауыстады: «Олжас, Олжасжан!» Есік ашылып, екі беті бұлтиып, өкпесі әлі қайтпаған ұлын көрді. «Не болды, жайша ма? Үй жинастыршы, күнім. Сабақ қарап жатырмын. Өлең мен қалжыңды азайтсаң ғой. Жә, кейін пысықтарсың. Қазір үйге қонақ келеді». «Ол кім, мама? Қандай жақынымыз? Мен білемін бе?» «Ол ма? Ол осы үйдің досы, ұлым». Олжас басқа сөзге келген жоқ. Дәліз жақтан шаң сорғыш әкеліп, дереу іске қоса бастады. Аяқ астында үйге қонақ келерін кім ойлаған? Бетіне қалың жағылған кілегейді алып тастау оңайға түспеді. Біресе дәкемен, біресе мақтамен сүртіп, әтір суымен тазалап, жуып, айна алдында біраз бөгелген. Айнадағы өз келбетіне әбден кемеліне жетіп толықсыған кердең келіншектің әр қимылына бір сәт сынай қарады. Қарады да, өз көркіне өзі сүйсінді. Әлі де қыздай екенмін ау. Желікпе ойдан кеудесі ісініп, бетіне лыпып қан жүргенін сезді. Сосын да ғой, Есімхан байғұстың менен де бір жола қара үзіп кетпей, айналшықтап қимай жүргені. Өмірдің шым-шытырық жұмбақ сырларының түбіне кім жеткен? Бір кездегі ұнатпағаныңды кейін ұнатасың, жақсы көргеніңнен жерінесің. Және ешқандай күштеусіз, өз еркіңмен. Әйтеуір, ұшатын көбелек қанатындай құбылып тұрған бір дүние. Тұрақтап қалар баянды ештеңе жоқ. Әйтпесе мұның жары Ақтан емес, осы Есімхан болатын бір-ақ рет біледі. Олай болмады. Өмір өз дегеніне көндіргені. Шіркін, уақыт-ай, сен үшін бай да, кедей де жоқ. Мынау жақсы, ал мынау жаман деп ешкімге еш нәрсе мойын бұрып, жалтақтап бір қарамайсың. Өзіңнің белгілі әуеніңмен сынаптай сырғып, алғалап тарта бересің, тарта бересің. Оған да міне бақандай 13 жылдың жүзі болыпты. Әйтеуір, бір шүкірлігі, тәуекел деп Ақтанның етегінен ұстаған көз жұбайлығынан Зейнеп құтылмаған сияқты. Ақтан қазір бүкіл қазақ металлургтерінің алды. Атағына табысты, табысына атағы сай келіп тұр. Зейнептің жеген алдында, жемеген артында, қолын жылға суға малынып, молшылық тұрмыстың бал дәуренін емін-еркін белден кешіп-ақ жүр. Зауыттың бірде қосымша бөлшектер сақтайтын қоймасында, енді бірде химия лабораториясында киіп қашып жұмыс істеуші еді. Ондай кір кәсіп тастады. Ес жия, тұрмыс түзеле келе оқу соңына түскен сыңайы бар. Оқу дегенде жанығып, кітап қарап көз майын тауысып жүрген бұл жоқ. Күйеуінің беделді қалың қалтасы, оған қоса табиғат берген өзінің оңды келбеті қиналтпай-ақ кешкі мектепті бітірткен. Институтта да жан қиналтпай курстан курсқа көшіп жүр. Бала бәле деп кім айтса да дұрыс айтқан. Жаңағы Олжастың сөзін көрмеймісің? Институтта оқу жеңіл шығар деп өз шешесін өзі кекетеді. Атағы мен беделіне қызығып тиген күйеуі осындай болғанда, бой жетіп қыз санатына қосылған кезде алғашқы махаббат сезімін оятқан, өліп-өшіп құлап түспесе де бүйрегін бұрғызған адамы Есімханнан біржолата көз жазып қалғандай. Онымен Алматыға оқуға түсуге барған жолы кездесе кетті. Мәссаған, өлді деген батырың өгіз мініп келеді. Қатардағы көп қара жаяудың бірі емес, дардай ғылым кандидаты болып алған. Университетте биологиядан сабақ береді. Келбеті сол баяғы шыр бітпен қалпы. Қушық жауырын, шибұт бет аузы шүңкиген шөкімдей бір уыс. Соған қарамастан еріндері қалың, дүрдектеу. Баяғысынша шаңырақтай қара көзілдірігін бір тастамайды екен. Әуелгі бетте бірін-бірі тосырқағандай еді. Оларды көз алдамшылық болып шықты. Өйткені оған бірінші болып жымиып, бірінші болып үйлендің бе деп ойнақылана тіл қатып еді. Жоқ деп ол да лып ете қалды жез сымдай иіліп. Неге деп сұрады бұл ойнақылана түсіп. Бір рет алданған адам екінші рет алдануға асыға қоймайды, деді Есімхан. Аузы күйген үрлеп ішеді деуін десе де ұялды ма, Зейнеп өрттей болып қызарып кетті. Іштей жігіт өкпелейді, енді көрместей болып теріс айналатын шығар деп еді, бірақ Есімхан ондай асаулық танытпады. Сүріну айып емес, ол қайта кісіні айлакер, сақ болуға үйретеді, деді жымиыс. Сонымен не керек, майлы қасықтай жылтылдап жүріп Зейнептің оқуға түсіп кетуіне көп көмегін тигізгені. Кейін сессиялар тұсында да бұның сынақтардан қиналмай өту жолдарын қарастырып, аянбай жан салып бағатын болды. Бұл оқуда жүрген кезде кейде жол түсіп, кейде бірер күн әдейілеп уақытын тауып, Ақтан келіншегінің артынан келіп кетіп тұратын. Ондайда үшеуі Алатаудың көрікті жерлеріне серуенге бірге шығып, оның арасында ресторандатып дегендей, қазақтың таусылмайтын шыж-мыжының арқасында өзара жақын, сырлас дос болып кеткендей еді. Ақтан қашаннан кеңпейіл, жолындағысын кеуделей жарып жүретін тура мінезді адам. Зейнеп пен Есімханның арасында ертеректе жастыққа тән өтпеші желік болғанын білсе де білмегенсіп, қызғанышы барын еш сездірмейтін. Қайта Есімханды жасы кіші інім деп бауырына тартып, өзіне тым жақындатып жібергендей еді. Сөйтіп бұлар былайғы сырт көзге араларын ешбір кір шалмаған, бет шіркеулеріне көлеңке түспеген, өзара ынтымақтағы жарасқан аға мен іні, қайын мен жеңге сияқты болып көрінуші еді. Көрпе астына кіргелі жарты сағаттай болған. Көз ілінер емес. Қалың перде тұтылған терезе сырты Алматының басты даңғылы, такси, автобус, троллейбус, ал мына жағындағы Пастер көшесі бойынан трамвай бірінен соң бірі дыбыстап, сартылдап, дырылдап, бір дауыс айқын еді. Үйренген ың-жыңы ғой, ендігі ұйықтап та қалар еді. Жаңағы телефоннан біреу еркек керек пе, ұлтын, жасын айтсаңыз болды деп қалғып жатқан шайтандарын оятып желіктіріп жібергені. Содан денесі ысып, кіндігінен төмен түсі қатты қызып, өз-өзінен мазасы кете бастағаны. Неге екені белгісіз, мана күндіз Есімханның қасынан көрген ұзын бойлы сары жігіт көзіне елестей бергені. Ұзын болғанда тым арықтау, сосын да көзге ұзын сияқты көрінеді. Әсіресе бас бітісі есінде қатты қалып қойыпты. Ат жақтылау сопақша беті шекелікке жетер жерінен әрі қарай бас сүйектің орнына орыстың горшогын кигізіп қойғандай. Өзі елден алабөтеніп насыбай атады екен. Салфетка қиындысына ораған екен таблетка дәрінің үлкендігіндей біреуін лып дегізіп ернінің астына қыстыра салды да, Ақ үрпек деп өзін таныстырып, бұған қол созған. Саусақтары салалы, бірақ етсіз шиді екен. Бұның алақанын тарамысша орап, қатты қысып жібергені. Тесіле мөлдіреген шегір көзі мұның үстіндегі бар киімін шашып жібергендей болды. Зейнеп өзін осы сәт Ақ үрпек алдында тыр жалаңаш тұрғандай сезінгені. О, бәрекелді, біздің жақтың қыздары міне осындай болу керек, деді Ақ үрпек мұның көзінен көз алмай қадалған күйі тамсанып. Жігіт тамсанғанда қазір аузына жиналған сілекейін түкірер деп ойлаған, өйтпеді. Ерніне салған насыбайды жеп қойғандай сөйлегенде сөзін де бұзбай айтып түк сездірген жоқ. Сырбазын-ай, деді Зейнеп іштей сүйсініп, өзі де қарап қалмады. Біздің жақтың дегеніңізге қарағанда жерлес болдық қой сірә. Иә, мен де Нұрлы бойынан, Казгородок деген жерденмін. Астанадан жерлесім табылғанына қуаныштымын. Бірақ қыз деп мені тым жасартып жібердіңіз, білем. 30-дың о жақ бұ жағындағы келіншектің қасында қыз дегенің немене? Мұрнын боғын сүрте алмай жүрген біреу емес пе? Нанбасаңыз, биолог ғалым Есімхан айтсын. Не айтатыны бар? Не нәрсенің де өнетін, өсетін, жетілетін, кемелденетін, ескіретін, тозатын, өлетін кездер болады. Сен, Зейнеп, әйел жыныс ретінде әбден жетіліп, кемелденген шағындасың. Оның үстіне әр нәрсенің де табиғат тарапынан оған өмірге деген күш қуат, құмарлық пен құштарлық сыйын ерекше мол өлшеп берген асылдары да болады. Сіз әйел жынысының ішіндегі сондай асылсыз, деді Ақүрпек. Үсті басы жарымай сасыған жұмысшылар сіздей перизаттың қадірін қайдан білсін? Оларға жұмыстан кейін топтанып арақ ішіп, үйге келіп, келесі ауысымға кезегіне дейін естен ғана қорылдап ұйықтаса болды ғой. Әй, қой, байқа, деді Есімхан досына ескерту жасағансып. Зейнеп үйіндегі ағамыз атақты металлург, қалалық советтік депутаты. Мемлекеттік сыйлықты да бұйырса сенен бұрын алып қалуы мүмкін. Заманын еркелетіп, жұмысшыдан шыққан ақсүйек. Сіз де өндіріс озатсыз ба, деп Зейнеп жаңа танысының жүзінен көзін әкете алмай арбалып. Жоқ, мен жай академияда фольклор зерттеймін, деді Ақүрпек. А, сіз де ғалым екенсіз ғой? Иә, әзірше кішкентайлаумын. Ендеше тезірек үлкені болыңыз. Орынды сөзге үшеуі бірдей қосылып жарыса күлген еді, көзіне сопақ бас горшок тәрізденген Ақүрпек тағы елестеді. Шегір көзінде бір жұмбақ сиқыр бар. Қасыма келіп, алғаш көргендегідей тесіле қараса, құмарлыққа толы отты жанарымен ақ үстімдегі көрпені ұшырып түсірмеді. Ар жағында мен іш киімсіз жататын әдетім, жалаңашпын, қоя тұршы деп айта алмай қаламын ба, бар денесімен тоқ ұрғандай қатты тітіркеніп кетті. Қызып мазасын алып жатқан борбай арасына тап бір содан жаны жай табатындай қолын сұғып жіберіп, тас қып қысып алды. Біреу ақырын-ақырын тақылдатып есік қағып тұр екен. Есімхан екен. Аты жөні жоқ бұл қай жүрсің деген бұл дауысты әлденеге дірілдей қалып. Сағатқа қарамағанбысың? Түнгі 12 ғой. Сағындым сені, сағынып кеттім. Есік ашарда Зейнеп жалаңаш иығына жеңіл халат іле салған еді. Түймеленбеген алды ашық халаттан бар тән жарқырай көрініп тұрды. Онысын өзі аңғармады ма, әлде құмарлық шақырсын деп әдейі сөйтті ме, қалай болғанда да Есімхан артық сөз айтпастан Зейнепті кереует үстіне құлата салып, екі сан екі ердің арасына бар құшырымен қона кетті. Ах, қандай зорсың, деп құмарлығы бірден басына шапқан Зейнеп ышқынып қалып, жігіт иығын қанын шығара қырши тістеп алды. Апай топай аяқталғасын, олар ес жиғандай демдерін басып, біраз үнсіз қалды. Сағындым дедің бе, деді Зейнеп бірінші болып тілге келіп. Араларында тап бір түк болмағандай жайбарақат сұрай салды. Сен де, Ақтан да менің жақын досымсыңдар. Сағынған досты көру үшін уақыттың ерте кеші болмайды. Енді ше, басылдың ба? Жоқ, саған деген ынтызарым жаңа ғана өршіп артып келеді. Жарайды, өтірігіңе сенейін. Тек сені айту үшін келдің бе осы 7 күннің ішінде? Жоқ, саған сақтаған жақсы жаңалығым да бар. Айт. Докторлығыма тақырып етіп зауза қоңызын алғам. Дәлірек айтсам, Орталық Қазақстан аймағындағы зауза қоңыздарының тірлігі. Шалқасынан жатқан Зейнеп өз төсін өзі сипалады. О, тоба, қоңыздан басқа жәндік құрып қалған ба жер бетінде? Құртақандай қоңызды тани білген кісіге талай терең сыр жаты, деді Есімхан желпіне түсіп. Ол дегеніңіз ғылыми атақ, машина бедел. Зейнеп сиқырлана күлді. Соның бәрі құртақандай қоңыз арқылы келе ме? Әлбетте. Қоңыздың 101 40 тұқымдасқа бөлінетін 300 түрі болады. Бірақ қоңыздар біздің елімізде, оның ішінде Қазақстанда аз зерттелген. Ал қоңыз дегенің шаруашылыққа зиянды насекомдар қатарына жатады. Бала кезімде қоңыз көрсем, сасығы жұғады деп, ол жерден айнала қашушы едім зәрем ұшып. Енді бұдан былай зерттейтін боламыз. Зерттей бер өзің, онда менің шаруам қанша? Шаруаң сол, екеулеп зерттейміз. Қоңыз дегеніңіз биология ғылымындағы тың тақырып. Ол саған да, маған да жетеді. Әрине, сен әуелі диплом жұмысын бастайсың. Амандық болса, алдағы жаз сендер жаққа елге шықпақпын, қоңыз термекпін. Сол кезде сен маған ассистенттік қызмет көрсетесің. Не дейсің, түсінбедім. Зейнеп ұқса да ұқпаған болды. Не түсінбейтіні бар, деді Есімхан. Мен сенің дипломдық жұмысыңа жетекші болып бекідім. Демек, сен маған тікелей бағынышты шәкіртсің. Енді түсіндің бе? Зейнеп бұл әңгіменің тегін емесін, соңында ауыр салмақ жатқанын сезіп, шын сасайын деді. Мен зауза қоңызынан диплом жазам ба? Иә, иә, тура зауза қоңызынан. Ендеше? Зейнеп кенет ойнақылана қалды. Көңілім көбелекке көбірек ауып жүруші ем. Әркімнен бір қалған көбелекті айтып қайтесің? Алтын шыққан жерді белден қаз деген. Дәл қазір сен ішінде, мен ішінде, жәндіктер ішінде қоңыздан тиімдісі жоқ. Сөйтіп қоңыз теретін болдық десейші, деді Зейнеп жеңілген үнмен. Тереміз, Зейнепжан, тереміз. Мысал бар ғой, менің бақытым көзіме тұп-тура қоңыз болып елестейді. Ал бақыт дегеніңіз ол да бір қашаған ат сияқты. Қуып жүріп алмасаң, ұстатпайды. Жарайды, теретініміз қоңыз болса, ол ешқайда қашпас. Ағаштың жарығынан ба, тастың қуысынан ба, уыс-уыс ұстап алармыз тыраңдатып. Тыраңдатып, именно тыраңдатып. Міне, былай, деп Зейнептің тізесінде жатқан ақ жамылғыны бір шетке қарай серпіп жіберіп, сол сәтте-ақ құмары қайта қоза бастаған ләззатшыл ыстық әйелдің үстіне атқа қонғандай сарт етіп тағы қонды. О боже, деп Зейнеп қос аяғын қосаяқша сермелеп, ши борбайыңа қарап қауқарсыз шығарсың деп жүрсем, ши борбайдың арасындағы ше? Бар маңызың сонда екен ғой. О, тағы аяма, өлтір. Екеуі де соқыр сезім ләззат майданын қатты сағынып қалған екен. Ауық-ауық демалып, ойнас қызығын таң атқанша жалғастырумен болды. Есімхан таңертең кетерінде өрекпіген көңілім басылды, сағынышымды суардым, бірақ құмарым әлі қанған жоқ, деп Зейнептің кіндіктен төмен томпайып жатқан жерінен шөп еткізіп сүйіп алды. Жалт бұрылды да, нық адымдап бөлмеден шығып кетті. Сол екі ортада қан тамырларындағы тойымсыз шайтандар қайта қозғандай денесі ысы бастаған Зейнеп құмарымды қоздырма дегісі келіп еді, айтып үлгермеді. Бас жағында жатқан құс жастықты жұлып алып, бергіштеп-бергіштеп жіберді де, бауырына ала екпетінен жата кетті. Мен оңбаған шығармын, біреуге жар болып, бала сүйіп отырсам да. Бұл ойдан тез суыды. Адалсымақ ақылсыз қатын бір сыбағамен аузы ыржиып ауға жармай жүреді. Жолын тапқан ақылды қатын кем дегенде екі сыбағалы болады дегенді естуші едім. Мен әлде сол болдым ба? Көз алдына басының төбесі орыстың горшогына ұқсаған ақ үрпек елестеп кетті. Жымиды. Ол мені іздер ме екен? Арада бір жеті өткенде Есімханның арқасында сессиясын еш қиындықсыз ойдағыдай тәмамдап, ел жағына Құрышкент қайдасың деп аттанып кеткен еді. Көрші бөлмеден шаң жорғыштың бір қалыпты ызыңы тұншыға естіліп тұр. Бұл бетін кілегейден тазартып болғанша ол да біраз шаруа тындырып тастаған еді. Айналайын, менде емес, іске келгенде әкесіне тартқан ба, қолы өпсекті өзінің, деп сүйсінген болды. Тез-тез киім ауыстырып, қолына сөмке ұстап, үйден шығып кетті.